Ауыл шаруашылық өнімдерінің сапасын арттырып, жеке шаруаларды қаржылай қолдау қажет. Бүгін мәжілістің аграрлық мәселелер жөніндегі комитетінде еліміздің 2013-20 жылдарға арналған агроөнеркәсіп кешенін дамыту бағдарламасының жобасын таныстырған ауыл шаруашылық министрі осылай деді. Асылжан Мамытбектің айтуынша, агробизнес 2020 деп аталған жаңа бағдарламаны жүзеге асыру үшін 3 триллион теңгеге жуық қаржы қажет. Атап айтсақ, тауарлар мен қызметтердің экономикалық қол жетімділігін жоғарылатуға 75%, агроөнеркәсіп кешенді мемлекеттік қамсыздандыруға 14%, қаржылық сауықтыруға 10% жұмсалмақ. Сондай ақ жаңа құжатта ауыл шаруашылық өнімдерін өндірушілерді қолдаудың 6 құралы қарастырылған. Олар қарыздардың кепілдендірілуінен сақтандырылуы, сосын инвестициялық субсидиялар, одан соң несие мен лизинг бойынша сыйақы мөлшерін субсидиялау, қаржылық сауықтыру мен екінші деңгейлі банктерді қаржыландыру да кіреді. Депутаттардың сауалдарына жауап берген министр агрокешенді осылай жоспарлы түрде дамыту қажет дейді. Құр ұрандармен ауыл шаруашылығын көтер алмаймыз. Нақты жоспарлы көрсеткіштер қажет. Субсидияларды көбейту, ветеринарлық саланы жарақтандыру керек. Бұл жайттардың барлығы аталған бағдарламада қарастырылған. Оны жүзеге асырсақ, біз мал шаруашылығын дамытып, жайылымдық жерлерді көбейте аламыз. Инвестиция көлемі артады.